мамыр айының алғашқы 10 күнінде қара қызғылт сары түсті георгий ленталар қоғамымызда сәнге айналады. Көзді де, көңілді де жаулап алады. Осылайша, екінші дүниежүзілік соғысқа нүкте қойылған күндер өзге тараптың идеологиялық тұрғыда қысым жасайтын құралына айналып бара жатқанын сезінбей қоймайсың. Сөйтесің де, әр сәрі күй кешесің. Біз өзгенің құрмет тұтатын белгілеріне қарсылығымыз жоқ, бірақ оларды ұлықтау, насихатта өз аймақтарында жүзеге асырылу керек. Өйткені әрбір мемлекеттің өзіне тән белгілері өз ұстанымдарына, ұлттық идеологиясына сәйкес келетін нышандары бар. Ол басқа елдерге тән белгілердің көлеңкесінде қалмауға тиіс. Қазіргі таңда георгий лентасын саналы түрде тағатын отандастарымыз баршылық. Олар өздерінің бұл әрекеттерін 1941-1945 жылдар аралығындағы соғыста қаза тапқандар мен осы соғыстың ардагерлеріне көрсеткен құрметім деп ақтайды. Ал екінші біреулер георгий лентасын кеңестік заманды аңсайтындықтан тағады. Үшіншілері әлі лентаны жай ғана қызық көріп тағатындар. Негізінде георгий лентасына құрметпен қарау бүгінгі қазақ қоғамына лайықты емес. Өйткені бұл азаттық, тәуелсіздік үшін жанын берген ата-бабаларымызды құрметтемеу белгісі. Ұлттық идеологиямызға, шынайы қалауымызға өзгенің пасық пиғылының көлеңкесін түсірмеуіміз керек. Құдайға шүкір елдігімізден молынан хабар беретін көрікті де мазмұнды нышандарымыз, белгілеріміз бар. Бұл жағынан келгенде ешкімнен кем емеспіз. Міне осындай дүниелерімізді кеңінен насихаттауымыз керек. Сонда жат идеология жасқанып, есігімізден қарай алмайды.